Тарихшылардың пайымдауынша Жошы ұлысының іргесі қаланғанына 800 жылы. Мемлекеттілігіміздің тамыры тым тереңде жатқанын әйгілейтін осы айтулы датаға орай кең ауқымды зерттеулер қолға алынады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Жошы мемлекеттілігінің заңды мұрагері екенін дәлелдей аламыз. Бұл әлемдік дәрежедегі Рим империясы сияқты үлкен өркениет құрған империя болды. Қазақ мемлекеттілігінде қалыптасуы осы Шу талас өңірінде өткен. Сығанақ қаласы ежелгі өркениет орталығы, өзінің тарихы бар. Қазіргі қазақ жерінің 80% Жошы ұлысының құрамына кірді ғой. Тәуелсіздік алғалы тарихымыздың тамыры тереңге бойлаған қазақпыз деп келдік. Ал сол тарихы терең деген сөздің өлшем бірлігі қандай? Жалпы сақ, ғұн, үйсін дәуірін айтпағанда, ұлы даланың ұйысып жұдырықтай жұмылып қалыптасқан шағы Жошы ұлысынан басталады. Ал биылғы Жошы ұлысының 800 жылдығын қаперге алатын болсақ, Қазақияның қалыптасқан шағына да 8 ғасыр. 8 ғасырдың сырын, мұңын, жырын, тарихын мына ұлы дала бүгіп жатыр. Соның бойына тереңінен үңілмекке Жошы ұлысының 800 жылдығына арналған Талас Ұлытау Сарайшық атты тарихи этнографиялық экспедиция жасақталды. Соның жұмысымен, барысымен таныстыру, сіздермен қауыштыру біздің мойындағы негізгі парыз. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейінің мұрындық болуымен Жошы ұлысының 800 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан Ұлытау, Сарайшық және де Талас қалаларын, тарихи қалаларын қамтитын экспедиция қыркүйек айының 20-сы мен қазанның 1 аралығының қамтиды. Ал дәл қазір біз экспедиция құрамымен Жамбыл облысына жол жүреміз. Экспедицияның ұзақтығы 70 километрге жуық. 6 облыстың территориясын жүріп өтеміз. Алтын Ордаға қатысты 13 ескерткіш бойынша видео деректер, ғылыми материалдар жиналады. 4 қалада арнайы Жошы ұлысының Алтын Орданың заманына қатысы бар жәдігерлерден көрмелер ұйымдастырамыз. Осы Тараз шаһарының жалпы Жошы ұлысында, оның ішінде Алтын Орда үшін қандай маңыздылығы болды? Жалпы мынау Шу талас өңірі, соның ішінде Тараз қаласы бұл қазақ тарихының кіндігі деп ойлаймыз. Моңғол әскері Орта Азияны жаулап алған кезде алғашқы мынау Талас құрылтайы, яғни мемлекеттікті негіздеу жиыны осы Таластың бойында өткен. Бұл жердің маңыздылығы сол, мынау қазақ мемлекеттігінде қалыптасуы осы Шу талас өңірінде өткен. Сол яғни Керей мен Жәнібектің дәуірі осы жерден басталады. Осы жерден қазақ хандығының туы. Кімнің Мұхаммед Қайдар Дулатидің жазбасында бар, Шудың бойында үлкен тау бар деп, ол тауды біз таптық, атам заманнан Қозыбас. Бүгінгі Тараздың төңірегінде 300-ге жуық орта ғасыр қала мен қоныстар бар. Осыған қарап отырып, бұл өңірдегі қала мәдениетін дамыған тағы көруге болады. Одан басқа тарихи мәдени дүниеге байланысты дүниені толық айтуға болады. Енді Жошы ұлысына келетін болсақ, өздеріңіз белгілі, Шыңғыс хан империясы өзінің гүлдену шегіне жеткен кезде кез келген империя бөлінуге алып келеді. Бөлуден бұрын империяның өзінің басқару жүйесіне жаңа өзгерістермен толықтыруға кіретін ол белгілі, ол заңнамалық.
Соның бір қағидаты ретінде 1246 жылы осы Таразда, Талас өзенінің бойында ұлы құрылтай өтті деп айтады барлығы. Яғни құрылтай өткен осы. Талас өзені ағып. Енді жазба деректерді көрсету бойынша құрылтай өтіп жатқан кезде дейді, біз Тараздың көк мұнаралы күмбездерін көріп отырдық дейді, жәрімізде дейді. Яғни қарайтын болсақ, құрылтай мына осы біз көрсетіп жатқан аймақтарды өтті. Қарасаңыз, біздің дәуірімізге дейін 36 жылы Талас шайқасы болды. 751 жылы тура осы жерде атақты Атлас шайқасы болды, ислам дінінің өркендеп енуіне байланысты. Енді үшінші тарихи кезең 1246 жылғы бұл ұлы құрылтай. Осы құрылтайдың негізінде біз айтып отқан жошы ұлысы бөлініп шығып жатыр. Басқа да мемлекеттер жан-жағын өзін тармақталып бөлініп шықты. Мен Жошы ханның 24-ші ұрпағымын. Қазақ хандығының астанасы болған Түркістан шаһарындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңайында бабаларымыз жерленген. Атап өтетін болсам, мұнда Есім хан, Салқам Жәңгір, Тәуке хан жатыр. Бұл жерде шамамен 5 жыл бұрын болғанымда Есім хан мен Тәуке ханның кесенелерінің орны ғана болған. Қазір қабырғаларын көтеріп қойыпты. Өздеріңіз байқаған боларсыздар. Бұл жаққа келіп, зиярат етіп жатқандардың арасында шетелдік туристер көптеп кездеседі. Жошы ұлысының тарихына қызығушылық танытатындар көп. Ал Қарағанды облыстық музейінің ұйымдастырып отырған экспедициясы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Ғылыми, танымдық сапардың мүшесі болу айтарлықтай жауапкершілік жүктейді. Әли мырза, енді мынау ежелгі Түркістан қаласының орны ғой, түсінуім бойынша көрген көзге анық байқалып тұр. Мынау байырғы қаланың көшелері, иә? Дұрыс айтасыз. Бұл көше көне сол Алтын Орда кезеңіне тән Яссы қаласы. Көне 14 ғасырға тән Яссы қаласында келе жатырмыз. Соның екі қақпаны байланыстырып тұрған магистралды көшеде қазбаны жұмыстар жүргізілді үкіметтің қолдауымен. Қазба жұмыстар жүргізіліп қана қоймай, консервациялық жұмыстар жүргізіліп, қайта қалпына келтіріп қойды. Халықтарға, туристерге көру мақсатында. Жалпы бұл территория Жошы ұлысына тікелей қатысы болмағанмен, бірақ осы Жошы ұлысын құрған халықтар осы қаланы мекен еткен. Мынау бір үйдің, жекелеген үйдің ауласы, көріп тұрғандарыңыз, осы аулада үш үй орналасқан. Яғни бұл үш үйде үш отбасы тұру мүмкін, немесе бір отбасы тұру мүмкін. Үш отбасының өзі бір әулетке қатысты ағайындар тұру мүмкін. Бірақ үш үйге ортақ ауласында құдығы болған, өздерінің шаруаларын дөңгелектіп, осы жерде қол өнерлерін дамытып отқан деп есептейміз сол дәуірде. 20-21-22 жылдары 3 жыл қатарынан үкіметтің қолдауымен қазба жұмыстары жүргізіліп, қазақ қайта жаңғырту орталығы, қазір реставрация дейміз, сол қайта қалпына келтіріп, архитекторлар мен археологтар бірлесе отырып осы қалпына келтірілді. Бұл ханның ордасы. Бұл сол заманда осы жерде хандар өмір сүрген. Алтын Орда кезеңінде. Сол ханның отбасылары, әулеттері, қызметшілері осы ортада өмір сүрген. Бұл жерде Түркістан Яссы қаласында жалпы ханның ордасының болуы. Сол заманда Түркістан қаласы, Яссы қаласы астаналық рөл атқарған дәлел деп есептеуге болады. Жошы ұлысы жалпы Шыңғыс хан империясы дегенде, оның заңды мұрагерлері Алтын Орда, Қазақ хандығы дегенде, батыс елдерінің басқа азаматтардың көз алдына жабайылық, ат үстінде жүрген дойыр мінезді, дөрекі мәдениеттен жұрдай халық елестейді, өкінішке қарай. Бірақ соның барлығын қазіргі уақытта сол заманда өркениеттің, білімнің, ғылымның болғанын дәлелдеген археологтардың қазба жұмысы. Бұл хан ордасының бар болғаны бір пұшпағы, аршылған қалпы осы. Мұнда, міне менің табанымның астында таза ғылым, білімді қажет ететін дүние. Бұл арқылы сол замандағы азаматтар, адамдар, тұрғындар өзінің үйін, жайын, хан ордасын жылытып, сумен қамтып,
яғни керек жарағымен қамтамасыз етіп отырған. Мұнда арнайы ұрасы бар, яғни азық түлігін сақтауға арналған орындар бар. Және де осы кешеннің ішінде сыртқа шықпай-ақ, яғни ауыз суда болған, жуынатын орында болған. Сондықтан да археологтардың ерлеген жері осы, барша әлемге көшпелі мәдениетте өркениеттің болғанын қазба жұмысы арқылы дәлелдеп отыр. Сығанақ қаласының жошылысының құрылу тарихында, Алтын Орда тарихында маңызы зор. Себебі бұл Сығанақ қаласы ежелгі өркениет орталығы, өзінің даңқты тарихы бар. 10-шы ғасырдағы парсы тілінде жазылған Худуд әл-Алам еңбегінде Сығанақ қаласы аталады. 1219 жылы бұл қала Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошының тікелей шабуылымен алынады. Бірақ осы Жошыдан кейін, жаңа жаулаушылықтан кейін бұл қала қайтадан жанданады. Себебі Шыңғыс хан 1224 жылы ұлыстарды құрған кезде, анау ертістің бойынан бастап батысқа дейін, яғни Моңғол атының тұяғы жететін жерге дейін, ақырғы теңізге дейін Жошыға береді. Және Шыңғыс хан Жошыға оңтүстік отырғыш аймақтарды да береді. Отырардан бастап Сығанақ, Жент, Хорезм өлкесі Жошы ұлысының құрамына беріледі. Кейін бұл Жошы ұлысының саяси және экономикалық орталық ретінде Сығанақ жанданады. Себебі Жошы ұлысы құрылған кезде Алтын Орда дәуірінде Астана ертістің бойынан осы Сығанаққа көшіп келеді. Енді орта ғасырлық Сығанақ қаласына бұл 19 ғасырдан бастап зерттеу жұмыстары жүргізілген. Ең алғаш рет орыстың ғалымдары Лерх осы жерге келіп, Сығанақ қаласының орнын анықтайды. 20 ғасырдың 30 жылдары атақты ғалым Якубовский зерттеп, қала туралы алғашқы деректерді береді. Кейін 40 жылдары оңтүстік Қазақстан экспедициясының құрамында болған атақты ғалым Бернштам келіп ақпараттар береді. Сөйтіп 70 жылдары қазақтың белгілі археологы Карл Молдахметұлы Байпақов келіп, осы жердің үлкендігін, Сығанақ қаласының саяси маңызын барлығын ескеріп, Отырардан кейінгі екінші қала деген мәртебе береді. Одан кейінгі қазба жұмыстары мына мәдени мұра бағдарламасы бойынша басталды. 2003 жылдан бері қазба жұмысы жүргізіліп келе жатыр. Қазіргі қазақ жерінің 80% Жошы ұлысының құрамына кірді ғой. Мына Сырдарияның бойындағы қалалардың көбісі Алтын Орда мемлекетінің ішінде Ақ Орданың ұлысының құрамына кірді. Тарихқа сүйенетін болсақ, Алтын Орданың әлсіреуінің басталуы бұл Ақ Орданың дербестікке ұмтылуы салдарынан Алтын Орда мемлекеті әлсірегені бұл тарихтағы шындық. Кейіннен Ақ Орда өзі енді жалпы қазақ ханның мұрагері ретінде қазақ ханды осы жалпы Сығанақ қаласын өзіне қабылдап, өзінің астанасы етті. Осы 2024 жылы қайтадан жөндеу жұмыстары өткізілу негізінде ойда екен. Біз дәл қазір Қызылорда қаласынан 18 шақырымда орналасқан ежелгі қаланы көреміз. Оның Алтын Ордаға Жошы ұлысына тікелей қатысы бар. Дәл сол қалада қазба жұмыстарын жүргізген, орнын анықтаған, яғни Жошы ұлысына қатысы бар дегенді ғылыми түрде дәлелдеген ғалымдармен сұхбаттасатын боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар, кеттік. Кеп қалдық-ау дейме бұл өзі? Иә, кеп қалдық. Анау төбелер қазір алдымызда жатқан. Сол ескі қаланың алдымыздағы. Дәл. Сол қазір кішкене солға бұрылып жолсыз жүреміз, соны ескі қаланың тура үстінен шығамыз. Міне, қымбатты көрермен, біз тарихи орынға жеттік. Мына жерде қоршауды байқап тұрсыздар ғой. Яғни осы жерде қазба жұмыстары, археологиялық жұмыстар жүргізілген. Міне, қалдарыңыз қалай? Ауылдарыңыздың аты қалай еді? Ұмытып қалдық.
Қоғалы көл, міне қымбатты көрермен, дәл осы тарихи қазба жұмыстары жүргізілген жердің іргесінде, нақтысы Қоғалы көлдің іргесінде осы тарихи жұмыстар жүргізілген. Жаңа ғана сіздерге жол барысында айтқан археологиялық қазба жұмыстарының жетекшісі Мадияр атамыз да осында. Ассалаумағалейкум. Ал дәл қазір енді экспедиция мүшелерін мінекей Қоғалы көлдің өрендері қарсы алды. Сондықтан да әріптесіміз тарихи жерде тарихи суретке түсіп аламыз, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Ал қараймыз. Мынау қаланың өзі 6-7 гектар жерді алып жатыр кемінде. Сосын бұл қаланың қыш қала дейтін себебі мына қыштан қалаған құрылыстардың орны өте көп. Міне мынау соның біреуі ғана. Мына жерде 8 қырлы құрылыс шыққан. Оны енді жаңағы мүмкін керуен сарай ма, мүмкін медресе ма, қазба әлі толық біткен жоқ. Қыш қаланың қателеспесем Баршынкент дегенде атауы болған, енді сол Жошылысына Алтын Ордаға қандай қатысы бар? Бұл негізінде 13-11 ғасырда қалыптасқан мына қала. Сонан кейін соғысты көрген, талай басқыншылықты көрген. Ал енді осыны біз сол өткен ғасырда Әлкей Марғұлан келген экспедициялар ашқан. Біраз ғалымдар бұны басқа баламалап жүр. Соны біз сол Әлекеңнің өзі бойынша Баршынкент деген қала деп есептейміз. Өйткені жазба деректерде бұл қала туралы айтылған. Қыш қала емес, ол уақыттан Баршынкент деп атаған. Ал енді соның нақты сол қала екендігі осы қалада соңғы 5 жылдың көлемінде жүрген қазбаның барысында сосын табылған нумизматикалық деректерге байланысты дәлелденді. Қыш қала деген қала бұл Алпамыс батырдағы Алпамыстың әйелі Баршын анамыздың аттағы қала. Яғни тағы да қыз қала деп те аталатын сыры сода ғой. Мәселе сонда ғой, сонда жатыр. Сондықтан бұл қала әлі талай, мынау енді осы Қызылордаға ең жақын 30 шақырым жерде тұр. Аңызда мысалға бұл қаланы жаңағы Жошыхан 1219 жылы суға бастырып алған дейді. Бастырып алған дейді. Қаланы қалай түсінуге болады? Қоршап ала алмаған ғой қаланы. Сонан кейін мына қаланың сыртын айналып өтетін өзеннің арнасы бар. Соны бөгіп, осы сол оңтүстік жағынан сосын барып қаланы суға бастырып алған дейді. Бұл жерде тиындар табылған ғой. Сосын осыдан 3 жыл бұрын, 4 жыл бұрын біз мына Ресейдің атақты осы Алтын Ордаға байланысты, Жошы заманына байланысты теңгелерін зерттейтін Петров деген кісі бар. Сол кісіні, ол кісі 2 жыл бізге экспедицияға қатысты. Соның нәтижесінде олар 100-ге жуық монета тапты. Біз оған дейін тапқанбыз. Соның нәтижесінде сосын ол кісі апарып лабораторияда зерттеп, соның бір көбісі сол мына қыш қала кезіндегі, Баршынкент кезіндегі монетаны анықтады. Мінекей, қадірменді достар, біз көне қыш қаланың тарихымен азмыз таныстық. Енді Жошылысының 800 жылдығына арналған экспедиция келесі шаһарға кетті. Медет мырза, енді жалпы осы біз бара жатқан жерге қатысты аз кем мәлімет бере кетсеңіз. Біз қазіргі таңда Абат Байтақ қорымына жол салып баратымыз. Ол негізгі ескерткіш, орта ғасырлық ескерткіш деп атаймыз. Көбісі
кейінгі орта ғасыр деп те атайды. Яғни бұл қазақ халқының мәдениетінің бір ерекше бір архитектуралық бір үлгісі деп атауға болады. Осы Ақтөбе облысында түртіп кетсең тарихы қопарылып шығатын мекендердің бірі ғой, бірегейі. Жошы ұлысына қатысты қандай нысандар, қандай өлкелер бар тағы да? Жалпы бізде Алтын Орда кезеңімен салыстырып, Жошы ұлысы, соның ішінде Алтын Орда кезеңімен салыстырып айтатын болсақ, Қабда ауданы Алтын Орда кезеңіне тиесілі ескерткіштері бар, өте көп. Ойыл ауданында бар, Байғанин ауданында Едіге жалы бар, Мәртөк ауданында Едіге батырға қатысты аңыз деректер бар, немесе соңғы өткен жерлеріне қатысты ескерткіштер, немесе мекен еткен жерлері бар деп атайды. Жалпы айтқанда Ақтөбе облысы Алтын Орда кезеңі, соның ішінде Жошы ұлысына қатысты материалдар немесе ескерткіштер өте көп деп айтуға болады. Қымбатты достар, біз дәл қазір Ақтөбе облысының сыртындамыз. 100 шақырымнан кейін Атырау облысының шекарасы басталады. Сіздердің бас тіреп келіп отырған жерлеріңіз Бесқопа жазығы, Талдысайдан 12 километр жерде Асанқайғы бабамыздың баласына арналған Абат Байтақ қорымы, некрополь деп айтамыз, мавзолейі. Бұл мавзолейдің құрылысы енді 15 ғасырда 3 сатылы болып қаланған. Архитектуралық стильдік құрылысы өте күрделі, өте маңызды. Себебі бұндай кесене Челябі қаласында, Самара қаласында және тек Қабда өңірінде ғана бар. Күйдірілген кірпіштен қаланған, төрелерге тән кесене. Енді бұл кесененің қалпына келтірілген түрі ғой. Кірпіш қайдан алынды сонда? 2003 жылы мәдени мұра бағдарламасы бойынша мемлекеттік қорғауға алынған кесене. Бұның құлаған алдындағы дәлізін көтеру үшін өзінің бұрынғы кірпіштеріне сай, міне 13-те 8 көлемде осы Қабда жерінде шағын завод ашылып, осы Қабдан өзінің қызыл құмы мен Байтақ тұзындағы қызыл құмды пайдаланып, сәйкестендіріліп көтерілді. Осы оқылған Құран соң 24 пайғамбар сахабалардың, әулие билердің, өзіміздің пайғамбарымыз Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламның рухына, және де осы аралап келе жатқан барша аруақты бабаларымыздың рухтарына және арнайы келіп отқан осы бабамыздың рухына бақш етеміз. Амин, Аллаху акбар. Қазақстандықтар өте көп келеді. Бір жылда 5500 турист келгендер де болды. Ақтөбе өңірінен шыққан қазір әлемді қазақша тілге әнімен баурап жүрген, көптеген тілді білетін өзіміздің жас әншіміз Димаш Құдайбергеннің арқасында Димаштың Дерс клубының мүшелері көптеп келеді. Яғни өнер мен мәдениеттің арқасында байланыс. Шетелден келген меймандар біздің осы Димаштың шығармашылығына қызыға отырып, Жошы ұлысының тарихына да бойлап жатыр дейсіз ғой? Иә. Қазақстандық археологтардың, тарихшылардың әріптесі, Түркиядан келген тарихшы Гүлшах ханым. Экспедиция қалай, ұнап жатыр ма? Бәрін ұнадым. Сіз мен танысқаныма өте қуаныштымын. Бәрекел, шаршаған жоқсыз ба? Жоқ. Шаршамаңыз. Жұмыс өте жақсы болып жатыр. Шаршаған жоқпын. Көрмемізде Алтын Орда кезеңе тиесілі құнды жәдігер, бірегей жәдігер болғанына жаңғыртпасы және орта ғасырлық қару-жарақтар қойылған. Назарларыңызда болғанына жаңғыртпасы болғанына ел аузындағы аңыз әңгімелерге сүйенсек, Жошы ханның қызы немесе Жошы ханның келіні. Кейбір деректерде орталық Қазақстанның атақты билеушісі, әміршілер қатарынан болған деседі. Болғанына кесенесі Ұлытау облысы Қаракеңгір өзенінің бойында орналасқан. Ал болғанына жаңғыртпасын өзіне келетін болсақ, мүсінді гиперреалистік тәсілмен жасаған. Өздеріңіз көріп тұрғандай тірі адам уақыталып бір. Гиперреалист тәсіл Қазақстанда жалғыз гиперреалист мүсінші бар, Айдос Есмағамбетов деген шебердің қолынан шыққан.
биылғы мынау біздің үлкен аймағымыз 1600 квадрат метр жерде қазба жұмыстарын жүргіздік. Осы қазбадан керемет үлкен мавзолей таптық. Алтын Орданың қабаттары, Алтын Орданың кезінде қаланған тастар көзге анық көрініп тұр. Бір сөзбен айтқанда, бұның астында үлкен ғимарат болуы мүмкін сол баста. Кейін ол бұзылып, кесенеге айналған деген де пікір бар. Енді осы жердегі тиындардың негізгі дені Өзбек пен Жәнібектікі. Яғни нағыз Алтын Орданың гүлденген кезіндегі экономикасын дәлелдейтін, күш қуатын дәлелдейтін деректер осы жерден шығып жатыр. Енді біздер бүгінде ең басты көңіл аударып жатқан дүниеміз осы сарайшықтың сол тарихи тұрғыдан көтеру. Қымбатты көрермен, мінекей өздеріңіз көргендей көне сарайшықтың басындағы археологиялық жұмыстардың нәтижесімен жәнедегі алдағы жоспармен таныстық. Және өздеріңіз аз-маз көрдіңіздер, сарайшық мемлекеттік мәдени тарихи музей қорығының жұмысының қазіргі жай-күйімен таныстық. Ал дәл қазір экспедиция құрамымен біз Қазақстанның орталығы Ұлытауға жол жүреміз. А моя задача, наверное, как художник. Суретші ретіндегі басты мақсатым әрбір тарихи нысанды қағазға түсіре отырып, оған жан бітіру. Сол арқылы өткеніміздің куәсі болған архитектуралық мұраларға бояудың құдіретімен тіл бітіруді көздеймін. Рас, жошы ұлысына қатысты кесене, ежелгі қалалардың интернет беттерінде немесе кітап беттерінде фотосуреттері бар. Соған қарап-ақ сурет салуға болады. Бірақ әр нысанды көзбен көріп, ұлы даланың рухын сезініп, осы жерлерден бабаларымыздың үнін естіп, жүрегімнен өткізіп барып, кенепке түсіргеннің нәтижесі мүлдем басқа болады. Бір сөзбен айтқанда, әр суретке жан бітірем. Қазір түрлі түсті қарандаштармен салып алып, кейін майлы бояудың барлығын кенепке түсірем. Меніңше сол суреттердің сыйқыры тамашалаған жанды тебірентпей қоймайды. Главное показать мне. Алтын Орда тарихы арқылы, Қазақ хандығы тарихы арқылы біз үлкен Евразия даласындағы дала мемлекеттілігінің, жошы мемлекеттілігінің заңды мұрагері екенін дәлелдей аламыз. Бұл бір жағынан. Екінші жағынан оның этникалық маңызы. Алтын Орда құрамында негізінде біздің көптеген жаңа этностар, жаңа халықтар қалыптасты. Татарлар, қазақтар, башқұрттар, Сібір татарлары болсын. Бұлардың бәрі осы Алтын Орданың құрамында қалыптасып, негізінен құрылған елді. Сондықтан Алтын Орданың тарихы, жошы ұлысының тарихы бұл біздің этникалық тарихымызда үлкен рөлі бар деп айта аламыз. Бұл кесене расымен де Жошы ханға тиесілі ме, онда Жошы хан жатыр ма, жоқ па деген әңгіме көп дау туындатты кезінде. Енді осыған қатысты бір генетикалық болсын, зертханалық болсын зерттеу жүргізілді ме? Иә, бұған қатысты 2018 жылы үлкен бір зерттеу басталған болатын. Яғни Жошы хан кесенесіндегі жерленген адамның сүйегінен сынама алынып, ол Жапония елінде, Жапонияның ұлттық генетикалық орталығында генетикалық талдаулар жасалған болатын. Сол кезде қазіргі қазақ халқының шежіре жүйесіндегі төрелер деп айтылып жүретін рулық топтың генетикалық
гапло топтарына сәйкес келеді бұл жердегі жерленген адам. Яғни C2 деп белгіленген гапло топ бұл жердегі жерленген адамдыкіне сәйкес келіп тұр. Демек, бұл да жаңағы сол Шыңғыс ханның тұқымы болғандығын дәлелдеп тұр. Алашахан кесенесі өзі 12-11 ғасырларда тұрғызылған. Бұл кесененің болуы бұл ұлы далада ірі мемлекеттік, ірі империяның бір тұтас қағанаттың болғандығының дәлелі. Бұл аңызда былай айтылады. Ертеде Қызыл Арыстан деген хан болған екен, соның бір баласы Алапес болып туып, оны сандыққа салып сырдың бойымен ағызып жіберді дейді. Кейін сол сандықты бір шаруа алып, ішіндегі баланы шығарып асырайды дейді. Кейін ол Алашахан батыр өседі дейді. Батыр өсіп, Ұлытау, Күштау жеріне келеді. Осында келіп, елге билік құрып, белгілі тұлға болған кезде Қызыл Арыстан баласын шақыруға үйсін басқарған 100 жігітті жібереді дейді. Бірақ ол қайтпай қалады дейді. Келесі жылы Болат басқарған 100 жігітті жібереді дейді. Ол да қайтпай қалады. 3-ші жылы Алшын басқарған 100 жігітті жібереді дейді. Бұл Болат пен Алшын үйсіндер, оған ерген 300 жігіт әуіптеп ортаға Алашаханды хан көтереді дейді. Сөйтіп бұл біздегі мемлекеттіліктің болғанын көрсетеді. Мынандай мысал болған. Алашты демегенді әкеңде болса ұрып жоқ дейді. Бұл мемлекеттіліктің белгісі. Яғни ертеден бастап бұл Алашахан біздің хандардың ханы, бұл Шыңғыс ханға дейінгі болған тарихи образ. Яғни жошшының да осы Алашаханға жақын 20 шақырым жерде ірге тегуі, бұл айтқанда мәңгілік дамыл табуы тегін емес. Яғни бұл дала жошшыға дейін ірі саяси мемлекеттік орталық болды. Сонда Алашахан сол хандардың ұлы бабасы. Талас Ұлытау Сарайшық экспедициясына шығып, өзіме түйгенім көп. Негізі өзім Якутиядағы Аммосов атындағы федералды университеттің магистрантымын. Қазір оқуымды Астанадағы Еуразия университетінде жалғастырудамын. Тарихи сапар барысында ұлы жошы ханның империясынан қалған көне қалалар мен ескерткіштерге бардық. Көрдік, біздер үшін тұтас түркі әлемінің тарихын зерттеу, оны өз жерімізде насихаттау өте маңызды. Тіліміздегі, түріміздегі ұқсастықтың өзі түбі бір түркі екеніміздің айғағы. Олай болса, тарихи тамырымыз да ортақ деп айта аламыз. Sırp bit, biz tarih kitaplarında Türkiye'de okuduk, suretleri gördük. Bırak buluşumuzda ben suretlerini kitaplardan gördüm. Kesenelerin özünü gördüm. Benim için öte eserli. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев атап айтқандай, 6 ғасыр бойы жошылықтар орталық Еуразия тағдырында шешуші рөл атқарды. Кең аумақты бір тұтас өркениеттік қауымдастық құруға ұмтылды. Жошы ұлысы Рим империясы сияқты ұлы дала мемлекеттері мен халықтары үшін көптеген ғасырлар бойы даму стандарттарын белгілеп, мемлекеттік басқаруды сапалы жаңа деңгейге көтерді. Әлемнің алтын орданы қабылдауы Қазақстанмен тығыз байланысты болуы ол өте маңызды деп атап өткен болатын. Тарихымыз тереңге тамыр жайған қазақпыз деген сөздің өлшем бірлігін осы сапарда анықтап берген дейміз. Бұл жолда көрдік, білдік, көкейге кесек-кесек ой түйдік. Кешегі даңқты жошы ұлысының мирасқоры ұлы дала төсіндегі Қазақстан. Ал баһадүр бабалардың, ақылман даналардың жалғасы сіз бен біз.